Ya kadirli körmen, biz de kiliferdemiz. Bugünkü talqa qatısta alıp qosar pikirleriniz bar bolsa, jeli aşıq. Al men studiya qonaqtarımen tanıstırıp ötin. Ortamızda memleket kirister komiteti, jeket tulgalardın kirsterin əkimşilendiru basqarmasının sarapçısı Bahtiyar Şamardanov. Serkül Sali, belgili psiholog ortamızda. Sondayaq biznes trener Samal Atakeldi xan. Jäne jurnalist Ölen Tilebay. Xandar Mirzalar, waqt tapıp kelgendiriñizge rahmet. Endi қоғамдағы мынау мәселе, арзан ақыл, сапасыз білімге қатысты дүниені көп азаматтар да айтып жатыр бұл төңірегінде. Енді парламент қабырғасында да күні кеше талқыланған екен, айтылған екен. Жарқынбек Амантайұлы, мәжіліс депутаты осыған қатысты пікір білдірді. Тыңдап алайықшы, беріңіздер. Аңқау елге арамза молда демекші, олардың арасында елге танымал шоу-бизнес өкілдері, кейбір айтыскерлер де бар. Оларды ауыз екі тілде инфосығандар деп те атайды. Олардың жүздеген мың теңгеге бағалаған сабақтарын жұрт тіпті несие рәсімдеп сатып алып, кейін қарызға белшесінен батып қалғаны да жасырын емес. Өз тағдырын түзе алмағандар өзгенің киелі табалдырығына төрелік айтып бағуда. Соның кесірінен біреулер қарызданып тақырға отырса, біреу денсаулығын жоғалтып кембағал болды. Ал олардың көпке ұсынып отырған сабақтары біздің ұлттық құндылықтарымызға, мемлекеттің неке және отбасы туралы заңына қаншалықты сай екенін тексеріп, талдап жатқан ешкімде жоқ. Депутат осылай дейді. Енді әуелі мынадан бастайықшы. Қосымша білім алуға, я болмаса сабақ алуға дейтін ұмтылыс өзі қашан және де неден басталды? Осыған қатысты сіздердің пікірлеріңізді білейікші. Мен осыған жауап бергім келіп тұр. Себебі жалпы қазір нарықтық экономика басталғаннан бері адамдардың рухани білім алып, психологиядан хабарлар болып өмір сүруі керек деген бұл сұраныс барлық ұжымдық санада бұл сезіледі. Сонда ары қарайғы уақытта мен тек қана оқу жазып біліп қана емес, мына рухани әлемнен хабардар болуым керек. Адамдардың ортасында қарым-қатынас, психика деген не, психология, сана, бейсана, қай кезде сана қалыптасады, оны қалай қалыптастырады. Бұның барлығы бір үлкен қазіргі уақытта қажеттілік. Рухани түсінік алмайынша ары қарай өмір сүру мүмкін емес. Біз сондай қоғамға өттік, сондай бір даму кезеңге өттік. Сондықтан бұны ұжымдық сана сезеді де, әркім өзі осы жағынан білім алғысы келеді. Сұраныс бар бұл жерде. Осы бір түсініктерді жаңартпайынша, жаңаша алмайынша ары қарай өмір сүру қиын дегенді. Бұның барлығы адамдардың бір-бірімен қарым-қатынас құруы, баламен, ерлі-зайыптылардың қарым-қатынасы. Бұрын бұндай ештеңеге назар аударылмайтын. Дала заңы ретінде қалыптасқан бір ереже, қағида, наным-сенім, қысқа айтылған сөздер бар болды. Негізгі мақсат еңбек еді. Қазір еңбек құнсызданды, еңбекті өте көп техника алмастырды, роботтар, технология алмастырып жатыр, сонда адамның қолы босады. Бұрын жұмыс уақыты 6 күн болса, қазір жұмыс 5 күн. 5 күннен де қысқарып кетіп бара жатыр. Бос уақытты не істейміз? Бос уақытты рухани дамуға арнаймыз. Сондықтан адамдарға рухани сұраныстың келген заманы. Сол себептен сұраныс бар. Сұраныс бар болса, әркім өз білгенше сол сұранысты толтырып өзіне пайда тапқысы келе. Енді жақсы білімге әркімнің таласы бар ғой, ұмтылады. Самал ханым, енді сен сұрақшы. Бірақ ішінде қызыл сөзі сабырып жүргендерде жетеді. Ақ қарасын қалай анықтаймыз? Мәселе осы болып тұр ғой. Мысалы, біздің елде мемлекеттік бағдарламалар бар. Халық тегін оқиды. Ол тегін оқыған бағдарламалардан бір мақсатты түрде бизнес бастайды, болмаса өзінің алдына қойған бір мақсатын түбіне жетеді. Ол жерде өкінішке орай халықта алып кетіп жатқан орта жоқ. Ал инфобизнестен депутат айтқандай, неге көп айтыскерлерде блогерлар қазір өздерінің курстарын сатып, солай инфо-цыган деп айтып жатыр ғой. Адамдар алданып жатыр дейді. Халықтың алданып жатқанына біріншіден ол блогерлар кінәлі емес қой. Ол өзінің нарық, Серкүл ханым айтқандай, нарық бар, өзінің қызметін көрсетті. Ал халық соны алу үшін бірінші қаржылық сауаттылық дейміз, иә, бұл жерде өзінің бір сауаттылығы болу керек та, қандай маманнан оқуым керек, оның тәжірибесі, оны қарамай эмоцияға беріледі де сатып алады. Содан кейін келіп тұғырыққа тіреліп отырады да, өз ақшасын шығара алмайды, ауырады, бүйтеді деп жатыр да. Енді сондықтан да оқуға назар аудару үшін, білімнің сапасын тексеру үшін қандай маманға барып жатыр, ол маманның тәжірибесін, кейстарын дейікші, иә, қандай адамдарға көмектесе алды, ол кісі өзі кәсіпкер ма, болмаса психолог па, қаншама терапиялар өткізді, қаншама адамдарға көмектесті деген сияқты бэкграунд дейді ғой, сондайын қарау керек та. А бізде халық көп қарамайды, көбінесе ана әдемі өмір инстаграмдағы керемет, иә, цветной өмірді көреді да, барып сразу аласылады бірден. Содан кейін келеді да
өкінішке орай сол нәтижеге жетпей отырады. Заңды түрде де бізде мысалы защита прав потребителей деген бар ғой. Бір затты алсақ 14 күннің ішінде мысалы ұнамаса қайтарып беруге болады. Ал мына тұрғыда инфобизнесте әрбір кәсіпкер өзінің келісім шартын жасайды да, сатып алған адаммен. Соның ішінде бір пунктта ақша қайтарылмайды деп жазады. То есть оны заңды түрде біздің мемлекеттен шынды әлі қарастырылмаған да. Яғни инфобизнесте бизнес тренерлер болсын, коучтар болсын, менторлар болсын, оларды ажырата білу керек. Сосын қандай маманға барамыз, ол маманды да зерттеу керек. Ал оқудың сапасына келсек, я инфобизнесте да мықты білім беріп жатқандар бар. Мықты білім беріп, нәтиже беріп жатқандар да бар. Мемлекеттік бағдарламалар да бар. Керемет білім беріп жатыр, қаржы да алуға көмектесіп жатыр. Бірақ екеуінің айырмашылығы инфобизнесте орта бар. На ортаны көрсетеді. Керемет орта жиналады, шай ішет деген сияқты Инстаграмда шығады. Ал мемлекеттік бағдарламалар телеарнада болмаса өздерінің сол бір программаның аясында болады да, бол жабылып қалады. Сондықтан бұл жерде сапалы адамдар білім алып, экономикамыз көтеру үшін бір жүйе керек та, қадам-қадаммен адамды жетелейтін. Ато бір-біріне сай жұмыс істемейді көп жағдайда. Сондықтан мен халық бір сөзбен айтқанда минусқа кетіп жатыр көбісі. Ақша жағы. Енді Төлемірзе, сіз түрлі тақырыпта осыған дейін мақала теріп келе жатқан азамыз ғой. Енді тақырыпқа дайындалу барысында түрлі қандай курстар бар, кімнен сатып жатыр, бит қарап көрдің бе? Сон былай дейді. Балаңды дұрыс тәрбиелей алмай жүрсің. Балаңнан лидер жасауды үйретемін дейді. Сосын сұрақ осыдан туындайды. Ақылды неге сырттан іздеп кеттік? Ол баланы жалпы тек тығылып өсіруге, білімді қылып өсіруге, жан-жақты қылып өсіруге ата-әженің институтының ақылы жетпей ме, әке-шешенің институтының ақылы жетпей ме деген сияқты дүниелерге қатысты менде ой келді. Осыған қатысты не ойлайсыз? Енді маған дейін сөйлеген кісілер айтты ғой. Бұл қазір блогинг деген сала өте қатты дамыды. Бізде мысалы тек блогерлер ғана емес, инфлюенсер дейміз, оны қарапайым адамдар. Бұл ақыл сатушы деп жаңа айтып жатыр ғой. Ақыл сату, білім сату деген. Бұл жерде енді алаяқтық деген нәрсе бар да. Бұл жарнама туралы заң бар. Осы заңның аясында реттелу керек. Бізде қабылданған онлайн жарнамалар, онлайн платформалар туралы заң бар. Бірақ ол заңның өзі қазір 100% орындалып жатқан жоқ. Өйткені бір ғана дерек келтірейін. Мысалы, елімізде 743 ғана блогер тіркелген дейді да, ресми деректерде. Ал шын мәнісінде ол 700 мың ба, 70 мың ба, қазір екінің бірі блогер. Мысалы, мен де блогермін, өзің де блогерсің. Мен де мысалы курс сатамын деп жарнама беремін да, сата беремін курстарымды. Бірақ жаңа мен алып сөйлеген қандасым айтқан сияқты, бұл ағы тез арттатамын, тез бай қылып жіберемін, тез бақытты қыламын, иә, тез балаңды көшбасшы қыламын деген сияқты сөздер адамға әсер етеді біріншіден. Сондықтан бізде бұл жерде жаңағыдай рухани деградация бұл. Қазір мысалы жаңағы өзің айтқандай ұлттық құндылықтардың бәрі құлдырап кетті. Біз жаңағындай шынайылықтан гөрі жасандылыққа қарай кетіп барамыз да. Біз жылтырақ нәрсеге әуеспіз. Әсіресе қазақ өзіміз, біз жылтыр нәрсе көрсек, ой, қызылды жасылды болса, біз сол жаққа қарай жүгіреміз да. Сол кезде мысалы осыны пайдаланған мына блогерлер болсын, жаңағы коучерлер болсын, өздерінің бағдарламаларын жаңағы бағдарламаларында бұл курстарын сата бастады. Бұл сатқан кезде жаңағыдай баланы көшбасшы қыламын деген нәрсені өзің айтқандай ата ана көшбасшы қылу керек та. Ол тәрбиеден, тектен, қазақтың өзінің болмысынан келетін нәрсе. Ал енді оны біреу сенің балаң жасап береді деген нәрсеге қарасаң өзі сену де қиын да. Мысалы сенің балаңды бір айда немесе 100 күнде саған мысалы балаңды көшбасшы қылады, немесе 6 миллион тауып береді, 1 миллион тауып береді 10 күннің ішінде, үш аптаның ішінде сені бір миллиардер қылып жібереді, миллионер қылып жібереді деген сияқты айтылады да. Қарасаң адам сенбейді да, бірақ адамның табиғаты сондай. Ана қажып жүрген кісілер, ақшадан тарығып жүрген адамдар, әсіресе әйел адамдар сеніп қалады да. Жастар мысалы, жұмысты адамдар, осыған барайыншы, мен осы мәселемді мүмкін шешермін деген сияқты адамның психологиясы сондай ғой. Сол кезде осыны пайдаланып жатып алайық. Ал енді бұны қалай реттеу керек? Бұны меніңше заңмен де реттеуге болады, немесе қаулымен де. Оған қазір толықтырып айтайын ойым осы. Енді мынау реттеуге қатысты бақтерімізді жаңа бізде расымен де заңдар бар. Заңдар жоқ емес негізі. Жалпы Қазақстанның заңдарын алып қарасаң, тәуірақ жазылған. Сонда орындалуға келген кезде кейбір нәрселерге қатысты сауал бар. Енді кім болсын, не сатып жатса да, ол белгілі бір тұрғыда заң аясында іске асу керек қой. Ол мысалға дәрі кәсіпкер ретінде тіркелу керек шығар. Бәлкім белгілі бір өзінің салықтарын, я болмаса өзінің келісімшарттары, жаңа Самал ханым айтқандай, барлығы дұрыс болу керек шығар. Ал WhatsApp-қа жаңа чек не төледі, WhatsApp-қа жібере сал дейтін дүние емес мысалға. Осыны қалайына бір реттеудің амал әрекеттері бар бізде? Иә, әрине, егер де жеке тұлға жалдамалы жұмыскердің еңбегін пайдаланса, немесе оның жылдық табысы 12 есептік төменгі жалақыдан асса, ол жеке кәсіпкер ретінде тіркелуге міндетті. Соңғы статистикаға сүйенсек, қазір мысалы соңғы 9 айда инфлюенсер блогер дейміз ғой, солардың бюджетке төленген салығы соңғы 9 айда 1 миллиард 226 теңгені құрайды.
Енді бүгінгі таңда блогерлік қызметті жүзеге асырған арнайы салық салу тәртібінің арнайы тармақшасы немесе экономикалық қызмет түрлерінің жалпы классификаторлары жоқ. Өткені олар блогер және де инфоцығандар қазір қазіргі блогерлердің салық міндеттемелерін орындауы да басқа да кәсіпкерлермен қатар жалпы негіздерге жүзеге асырылады. Олар мысалы блогерлер жалпы басқа кәсіпкерлердің міндеттемелерін орындау кәсіпкерлермен жалпы негіздерге жүзеге асырылады. Осы жерде қосып кетсе болады ма? Мысалы блогерлерді оқып дейміз ғой кәсіпкерліктегі бір бағыт. Соны оқу білім бағытын алады образование. И көп жағдайда блогерлер олар адамдарды жинап алады ғой подписчиктер тек әлеуметтік желіде. И сөйтіп жүрген кезде өмірлерін көрсетіп, біздің халықта мысалы көп жағдайда сол блогерлердің өмірін қарап жүріп, ол адамға симпатиясы туады да, и ол адам жақсы көре бастайды. Ол аудитория жинады, бірақ білім бере алмайды. Міне осы жерде көп блогерлер не істейді? Арнайы сонда эксперттермен бірігіп курстар жасай бастайды. Және сол курсты шығарып жатқанда да, коллаборация ғой. Иә. Мысалы біздің де өзіміз, мен мемлекеттік бағдарламада жұмыс жасадым, былай да өзінің онлайн мектебім бар. Мысалы менде әлеуметтік желіде де айтамын, сатамын, Серікгүл ханым да міне білеміз, иә, бізде өзіміз қызмет көрсетеміз, бірақ барлығы заңды түрде. Иә. Қазіргі таңда көп жағдайда мен саған көмектесемін, 1 миллион теңге құны дейді. Сайтта жоқ, ақпаратта жоқ, ол жақта нақты не беретін жоқ, ана орта ғана береді. Сонда көбісі не үшін алданады? Ана орта үшін. Мықты блогерлер айтып отыр ғой, даже айтыскерлер, даже мықты. Сол блогерлермен алады ғой бір сөзбен айтқанда. И сол кезде ана барып осы ортаға мен кірсем, мен күшті боламын. Осы ортаға мен кірсем, мен дамып кетем деген эмоциямен барады. Көбінесе әйел адамдар міне сіз айтқандай да. Ал сен мысалы бірінші ойлансайшы, саған бизнесті жүргізу керек болса, бизнес жаттықтырушыға бар. Ол саған нақты дағды береді. Бизнес тренер деген кім? Нақты дағдыларды береді. Мысалы мен бизнес жүргізгенде үйренгім келеді. Үйрен, сату отделін құран, үйрен. Болмаса мен психологпен жұмыс жасаймын, менде бір проблема бар, иә, өзімде. Онда психологқа бару керек. Егер саған өз сұрақтарыңды білесің, дайын салада жүрген мамансың, бірақ бір бағыттарға нақты бір жауап алу үшін көмектесетін маман керек, ол коучқа бару керек. Сол кезде біздегі мына көбінесе білмейді де қай маманға бару керек екен. Барлығы бір ментор, наставник деген жақсы сөздерді естіп алады да бара береді. А ол қанша жыл ментор болды, қанша жыл кәсіпкерлікте жүр, қанша адамға көмектесіп жатыр деп ойламайды. Мысалы, баған осы бағдарламаның аясында бір келмей жатып, бір қоғамды зерттеу жерінде нақты не істейсіздер, мысалы, 1 миллион теңге тұрады, бізде бір жыл сол сіздерді сүйемелдейміз дейді. Не істеп сүйемелдейсіздер? Бізде орта сол блогерлер келеді, солармен шығасыздар, чай ішесіздер дейді. Ой, шайшемі жақсы, ал нақты қандай не бересіздер айта алмайды. Міне, сондайлардан сақтану үшін шында заң керек деп мен ойлаймын өзім. Сондықтан да мына жақта айтып атқандай, блогерлер, мына кәсіпкерлер жұмыс жасап жатқан кезде, ол жақта уже стенке жасай алмаймыз да, бұның талқы болғанымен ол көп уақыт керек. Бірақ адамдардың өзіне нақты бір мына инструменттерді айтсақ, біріншіден, екіншіден, үшіншіден деп алданып қалмау үшін олар өздері шешім қабылдайды ғой. Қазір өйткені мошенниктер де көп қой, неше түрлі пирамидалар шығып жатыр, адамдарды алдап жатыр. Одан біз сақтай алмаймыз ешкімді. Сондықтан адам өзі білу керек деп ойлаймын. Енді кімге барар кезде де, енді шымшық сойса да, қасапшы сойсын деп өзінің маманына бару керек дейсіз ғой сіз. Өз маманына бару үшін де сол арнайы білу керек те, сұрақ өзінде болу керек. Кім керек маған? Иә, Серікгүл ханым. Енді осы эфирге барысында тағы бір мынадай курсты көрдім дейді. Былай дейді, күйеуіңнің нәскейін жума, әйелдік энергияң төмендеп, самооценкаң төмендеп деген екен. Осыған қатысты бір қоғам белсенді апайымыз айтты, енді өзінің жарының бабын келтіріп, қам жасағаннан ешқай жерін түсіп қалмады деп. Енді осындай курстарды кім сатып алады сонда? Қалай ойлайсыз? Қазір адамдардың құлағына ең жағымды естілетін сөз, өзіңді жақсы көр, өз-өзіңе көңіл бөл деген осы сөзді өте көп үлкен аудитория естіп, өзіне алып жатыр. Сол осы сөзді кім түсіндірем дейді, соның курстарына қатысады. Сол курстарға қатысқандар осылай күйеуің нәскейін жума дегенге соған сенеді. Әйтпесе бұндай курсты өтпегендер, ондайға барып әлі санасын лайламағандар бұндайға сенбейді. Себебі қазір мен жеке жұмыстар жасағанда, топпен жұмыс жасаған кезде өте көп бұзылу болған әйелдерді көрем. Не нәрсесінде бұзылу болды? Олар өте шектен тыс өзіне назар аударып кеткен. Өзін өзін жақсы көремін деп, шекарасын беріп қоямын деп, күйеуімен де ұрыс жанжал, қайын жұртпен ұрыс жанжал, баласында да өзінен алыстатқан осындай бір сандырақ кетіп бара жатыр. Асырасыз деп жүрген болсын. Өте асырасыз. Себебі ешқашан адам өз өзіңді жақсы көруге назар аударудың қажеті жоқ. Адам өзін өзін жақсы көреді. Сен тура өзің жақсы көрген сияқты енді қасындағы күйеуіңді, қайын жұртыңды, бала шаға, ағайын туысыңды жақсы көріп үйрен. Курс деген осындай нәрселерден тұрады. Сондықтан бұл сөздердің барлығы құлаққа, а
жалқау әйелдер. Күйеуім маскинда жумауым керек екен ғой. Онда оның орнына оған қалай ә десе мәдим соны үйрететін курс бар үйреніп ала қояйын. Дейді да сомен ә десе мәдиу үйретеді андағы жақтарда. Ол қайтып келгеннен кейін солардың күйеулері келет, мен олармен жұмыс жасаймын. Әйелі сондай курсқа барды, содан сүйтті, осындай болып кетті, үйдің берекесі кетті деген. Я, мен көбінесе ер адамдармен жұмыс жасаймын. Мен көбінесе және былай өзі блогерлік танымалдық өмірін көрсетіп былай кетіп бара жатыр. Соның күйеуі менің алдымда тұра айтады. Ол дейді, мен шаршадым дейді. Мен үйдің ішінде қандай тамақ жедім, нешеде тұрдым, неше далаға шықтым, бүкіл халық біліп отырады. Керек емес, мен жалықтым, мен бір жерге шықсам, ей, кеше сен анан сүйткен бүйткен, сен оны қайдан білесің? Әйелім баяғыдан жариялап тастаған дейді. Мен жалықтым осы нәрселерде. Мен өзім адам сияқты өмірімді сүргім келеді. Сондықтан бұл бір үлкен болып жатқан бір хаос бұл нәрселер. Қайткен күнде бір танымал болып, елге танымал болсам, осыдан көбірек ақша тапсам, сұрап жатқан адамға оп-оңай осындай бір білімді бере қойсам деген сияқты бір сұраныстар, өте төмен деңгейдегі сұраныстар я көбейіп кетті. Тілемірді, мына нәрсені сұрайыншы, енді еңбек, еңбектің анты әтті басқа деп айтып жатамыз ғой, еңбек адамы басқа деген сияқты дүниелерді айтамыз, иә? Жүргіземіз, теледидардан да айтып жатыр, бір роликтерде көрсетеміз. Бірақ оған ұмтылыс қатты байқалмайтын сияқты. Қазір балалардан кейде өткенде бір әріптесіміз материал жасады. Кім болғың келеді деп балалардан түсінсе, әнші болғысы келеді, блогер болғысы келеді, тиктокер болғысы келеді, басқа деген сияқты. Неге десе, олардың өмірін күнделікті көріп жатыр. Осы арқылы біз, білмеймін, ертең күні сіз, біз сияқты жұмысшылардың орнына ойсырап қалмай ма? Осылай бара беретін болсақ, жалпы құндылықтардың. Бұл өте жаңа хаос деген сөз айтты ғой, мына қарастырған кісі. Бұл енді қазір шапаголик деген сөз бар, сосын курсаголик деген бар. Мына қазіргі кезде адамдардың көпшілігі өзгеруге тырысады. Менің осы күйім дұрыс емес. Мен мысалы белгілі бір қоғамда жүрмін, осы үйде жүріп жатырмын, осы жұмыста істеймін, осы жерде тұрмын. Оған көңіл толмайды да. Өткенді көреді, ана блогер, қарашы, ана инфлюенсер, немесе ана танымал адам сүйткен. Мен неге сондай болмаймын деп адамдардың санасында бұл шабуыл кәдімгідей қазіргі кезде. Жаңа дұрыс айтып отыр осы. Енді біріншіден мұндайды не істеу керек? Курстар деген қазір самсап тұр. Ашықпасаң интернет, әлеуметтік желілерде неше түрлі курстар бар. Оны арқтатам, жаңа семіз қылам, арқ қылам деген жай қалып қойды. Жаңағы нәски жума деген, одан да зорғылары бар қазір. Сондықтан бұл адамдардың рухани дүниесіне, адамдардың миына, санасына шабуыл ғой. Сондықтан бұны қалай істеу керек? Меніңше, адамдар жаңағындай таза адал еңбектен гөрі, өзің айтқандай, бұл жұмыс істемей ақша табу. Тезірек байып кету, қымбат көлік міну, шетелді аралап жүру, әдемі киініп жүру, сондай нәрсеге қарай әсіресе мына бозбала бойжеткендердің көбісі кетіп бара жатыр. Өйткені мысалы маған айтады, кейбір адамдар мысалы сен неге блогер, мысалы блогерсің, сен неге бай емессің, сен мысалы журналистсің, неге бай емессің дейді. Мен Аллаға шүкір баймын, өйткені мен 12 мүше мысалы, бірақ олардың ұғымындағы бай, қазіргі адамдардың, қазіргі сол курсаголиктердің ұғымындағы бай деген шалқып жүру. Сен түкістенбеуің керек, тек өміріңді жарнамалауың керек. Қасына бір яғни өзіңіздің өміріңізді өзгерткіңіз келмейтін болып тұр ғой. Әрте мысалы сен не істейсің, киінесің, шай ішесің, соны түсіріп жұртқа көрсете беруің керек. Сен сол арқылы ақша табуың керек. Бұл қоғамды кері кетіретін құбылыста. Сондықтан мен жаңа айтып отырмын ғой, мысалы көрші елдер, орыстар мысалы Ресей Госдума, мемлекеттік думасындағы депутаттары осыған дабыл қағып, осыдан бір жыл бұрын сондай заң жобасын жасадылар. Осы қоғамға керек, өйткені біздің халқымызды әкетіп бара жатыр басқа жаққа қарай. Осы біз кетіп қалды біздің халық. Оны біз қазір мысалы айтсаң көңіліне келеді қазір. Мысалы сен қарамағасы тұрған кісілердің өздері мысалы кәсіп жасап отыр ғой онлайннан. Бірақ сол таза кәсіп пе, адал кәсіп пе? Оны қалай жасап отыр мысалы? Оны тексере алмайды құзырлы органдар. Оны тіпті тексеретін уәкіл де жоқ. Ол заңда да жазылмаған. Жарнама туралы заңда да жоқ. Жаңа мына кісі мысалы кірістер комитетінде тек қана олар салығын ғана көре алады. Басқасын түк есептей алмайды. Сондықтан мен не істеймін, сіз не істейсіз, ол не істейді, ешкім ешкімді бақылай алмайды. Бір бетімен кетті де қоғам. Сондықтан өте бұл қауіпті нәрсе. Қосып кететін жағдай мысалы сіз айтып отырсыз ғой, адамдар блогерларды қарайды, күнделікті таңертең тұрған жүрген. Мысалы бұны да жоққа шығармауға болмайды да. Ол өмірдің бір салты болып кетті. Адам тұра салып қазір телевизор қоспайды ешкім. Тұра салып Инстаграм ашады, ТикТок ашады, иә. Бала да, үлкен де, әйел де, еркек те барлығы отыратын сол Инстаграм. Яғни мына қарап отырған кезде клиповое мышление дейді да. Тез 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 нені үйретіп жатыр? Үйретемін, ананы үйретемін, маған кел, бай боласың. Балдардың да барлығының ойы кетіп жатқаны содан. Одан біз уже ала алмаймыз. Яғни біздің құндылығымыз мына қазақи тәрбие салт дәстүрімізде бар ғой. Мысалы үлкенді сыйлау, бағанағындай нәски жума деген ол ер адамның
орны жоғарыда деген сияқты салт дәстүрімізді тәрбиелейтін институттар қазір жоқ болып бара жатқанда шығар. Енді ата-әжелер бар шығар айтып жүрген, бірақ көп жағдайда сол өзін жақсы көруге бағытталған көп болып кеткеннен кейін де таңертең тұра салған әйел, мысалы мықты бір блогердің, психологтың сторисін қарайды да, ол жақсы дүние айтып жатса, ол содан үйренеді, оқиды. Иә, дұрыс айтып отыр ғой мына кісі. Екен ол өмірлік тәжірибесін айтады. Ал егер ол күнделікті алдап, арбап, қазір бір прогресс деген сөз бар. Курс сату үшін алдын ала жылайды, алдын ала успехті көрсетеді, Дубайға барып келеді деген сияқты. И соны көреді де, анау адам, мен де осылай өмір сүргім келеді дейді де, кредитқа кіреді, не қылады. То есть алдамай шынайы болған эксперттер қазір көбейіп жатыр. Дегенмен де әлі аша сағанда таңертең Инстаграмды соны қарайды да, а одан уже сіздер адамдарды қалай босата алмаймыз. Ол уже өмірдің салты болып кетті ма, стилі болып кетті ма? Бірақ инфо сыған деген сөзді мысалы 2010 жылдан бастап Ресейде айта бастады да, мысалы ана Ксения Собчактың фильмі болды ғой, содан кейін шықты инфо сыған. Енді бұл сыған ұлтына қатысы жоқ, бірақ белгілі бір дәрежеде бұл алдау, арбау, адамдарды бір мысалы адастыру деген инфо сыған деген қазір ғана өзі курс оқып шустрый деге активно сол адам шығады да соны үйретеді. Міне соны бір сөзбен айтқанда инфо-цыган. Мысалы, бір тәжірибе. Сен психолог болу үшін білімің болу керек, дипломың болу керек, жоғарғы білімің болу керек. Содан кейін барып сен тәжірибең 10,000 сағат болу керек. Ал сол психологтан мысалы Серкүл ханымнан бір адам курс алды дейді. И сол курстан кейін ол айтады, тура сол методиканы алады да мен саған үйретем дейді. Өзің тәжірибесі жоқ, кейсі жоқ. Бірақ ол адам прям еті тірі дейікші. Ана көзімен жандырып, қызықтырып тұр да адамдарды, сатады. Одан кейін ол не береді? Жай су береді. Адамдарға нәтиже бере алмайды. Сол суды ішіп жатырмыз ғой. Иә, сол суды ішіп жатыр. Міне сондықтан инфо-цыган дегенде тәжірибелі маман ба, әлде кеше курс оқып бүгін сатып жатқан маман ба, соны анықтай алатын заң болса. Соны мен айтайын ба, қалай анықтау болады? Алдыңызда тұрған кім? Шынайы блогер ма, білікті маман ба, әлде инфо-цыган ба? Соны айтсаңыз. Соны кім қалай анықтайды? Соны айта аласыздар ма? Енді мен өзімше бір ізденіп мынандай бір жазба келдім. Мысалы, өзі туралы, өзінің жетістігі туралы айғайлап айтатын адамдарды инфо-сыған деп айтуға болады мысалы. Өзінің жетістігі туралы. Өйткені ол сол жетістікке жетпеуі мүмкін. Бір инженер болуы мүмкін, немесе бір бір сол ғой бағанағы блогер ма, немесе бір жаңағындай кәсіпкер ма айғайлап тұрады. Ол инфо-сығанның бірінші белгісі. Енді екінші белгісі жаңағыдай өзінің қызметін тұтынып курсын сатып алатын адамға жаңағындай аз уақытта жетістікке жетесің. Сен бір ақ айда, үш ақ аптада, бір ақ аптада сен байисың дейді. Міне осы сөзді естіген кезде бірден сақтану керек. Үшінші, ол өзінің курсын сатып алатын жаңағы өзінің курсын сатып алған адамды алып шығады. Мысалы атыңыз кім? Самал. Самал. Самал өзінің курсын мысалы сатып алса біреу соны алып шығып көрсетеді. Міне Айбек, Айбек міне Самалдың курсын сатып алды. Адам болып келе жатыр. Сол өзінің курсында Айбек көрсетеді. Міне Айбек қалай сатып алды, қалай байып кетті. Ал шын мәнісінде Айбек оны жасай алған жоқ, бірақ соны жасап шығарады жаңағындай мобиловтың көмегімен, технологиялардың көмегімен, сосын барып мына жұртқа көрсетеді. Адамдар аңқау ғой қазір. Өзің айттың аңқау ғой арамза молда деп. Қазір осындай арамза молдалар емес, арамза блогерлер, коучерлер өте көп қазір. Енді мына ауыздықтайтын уақыт сөзден сөз шығады. Серкүл ханым, сізден сұрағым келіп отыр, жаңа Самал ханым шетін шығарды. Енді мынау дәрігерлер тән демдесе, психологтар жан демдейді ғой. Сол кезде жаңағыдай қалай кейбір мысалға өткенде шығып отыр, 10-15 мың теңгеге сен психологиялық разбор жасап беремін дейді мысалға. Кейбір адамдар енді расымен де күрделі бір депрессияда жүруі мүмкін, басқа үзіліп кететіндей жағдайда жүруі мүмкін. Сондай адамға тап болатын болса ертең жағдай тіпті қиындап кететін сияқты ғой. Иә, қиындайды. Яғни былай, егер де ол кісі бірақ инфо-цығандарға тап болса деген. Иә, тура сол сияқты. Енді мен психология жағынан айтуым керекпін ғой. Сонда уақытша бір курсты бітіріп алған, өзі толық терапиядан өтпеген, өзінің басындағы таракандары, травмаларынан бәрін емделмеген сондай бір маман психолог болып отыр дейік. Ол кісі тағы да бір жаны жаралы бір адамға сен менің қабылдауыма кел, мен саған көмектесем, солай деп жасайтын болса, ол кісіге кері зиян тигізеді. Бірінші кезекте кері зиян оның ары қарай мамандарға жүгінуге деген сенімін құртады. Яғни шынайы мамандар көмектесе алады, менің осы жан жарам демдей алады деген сенімін алады. Сенімінен айырылған адам ары қарай өмірі өте бұлыңғыр болады, ауыр болады. Екінші кезекте оған қажет емес бірдеңені беріп жібереді. Мысалға, ол тіпті ол жақтан оның ойы да болған жоқ. Сен осылай екенсің, сенде былай-былай екен, сол себептен сіз сөйтіп отыр екенсіз деп оған қажет емес бір диагнозды қойып, соны оған жапсырып, соның шын екенін дәлелдеп,
Sen anau akeңнен келген, атаңнан келген, сүйткен, биткен деп бир жактан акеп жапсырат. Ол сондай адамдар менен мен көп жумуш жасайм. Өзү келип алып, өзүнүн диагнозун айтат. Менде дейди, менде осындай-осындай жандагы сондай апатиялык жандай, осындай-осылай. Мен ол содан болгон экен айтам. Сиз кайдан билесиз? Сиз дос берканы. Үткөнү мен алдында бир неге барган, сол сүйтүп айтып берген дегенди мен жиі естейм. Эч качан психолог маман осылай диагноз коймайт. Не себептен кайдан ол сондай болуп калган эч качан айтпайды. Сондуктан сизге сыртыңыздан бирөө осылай диагноз коюп, сен сүйткөн сүйткөн түшүнүктө сен жагдайың маган, сен сондай болган, сондуктан мен саган көмөктөсө алам десе, содан кашу керек. Себеби шын психотерапевт, психолог маман ондай диагноз коймайт. Онун койган сурагы сенин жүйке жүйөң санаңда көп нерселерди ашат. Бул психологиялык кыр энди. Самохан, сиздин парақшаңызда 12 000 шәкірт оқыттым, 5 000 адамға бизнес ашып жүргізуге көмектестім деп жазылып тұр екен. Іс жүзінде расымен де 5 000 адам бизнесмен болып кетті ме? Жоқ, оның KPI болады ғой. Соның 20-15%. Мысалы, мен 2014 жылдан, мен өзім кәсіпкерлікпен 2006 жылдан айналысып отырмын, студенттік кезден. Астанаға келдім, өзім тренинг орталығында. Өзіңізде база бар кәсіпкерліктің. Кәсіпкерлікте өзім орталық аштым осы Астана қаласында. Содан кейін атамекеннің жобасы, бастау жобасы келіп, бізбен бірге пилотный жоба жасадық. Методикасын жасадық. Сонымен ол жоба 6 ай жұмыс жасап, мемлекеттік бағдарламаға енді, халықты тегін оқыттық. Региондарға бардым қаншама, ауыл, ауданды жерлерде халықпен жұмыс жасадық, көрдік. Ол жерде тренер болып жұмыс жасадық. Менде 2 білім бар. Мен мысалы экономикалық бағытта бітірдім бакалавр, сосын магистр психологии. То есть 2 бағытта да мен халықпен жұмыс жасағанда психология бағытымен де жұмыс жасаймын, бизнес. Және бізде нақты бір кәсіпке қаржы алу үшін сол кәсіпті оқытамыз, бағытын. Қаржы алуға мемлекеттік бағдарламалар өте көп қой, 15 түрлі грант бар, қайтарымсыз ақшалар, несиелер бар. Соларды алуға көмектесеміз. Яғни сол салада мен қанша жыл 10 000 сағаттан аса жұмыс жасаған, қаншама кәсіпкерлерге бизнес ашуға көмектескен, сүйемелдеген тәжірибемді алып келе, мен мысалы өзім сияқты мамандар дайындаймын. Бірақ оларға айтамын. Мысалы, сіздер 10 000 сағат жұмыс жасаған жоқсыздар. Сіздер тек қазір мен берген дағдыларды ғана бере аласыздар. Кәсіп ашуды, грант алуды, бизнес план жазуды. Бірақ сіздер әлі осыны тағы нақты беру үшін болашақта 3 жыл кем дегенде жұмыс жасау керек, өсу керек әлі деп. Міне, сол нағыз білім және адам өзі түсінеді да маған келген мен шәкірттерім. Ал мысалы қазір таңда кәсіп ашасың 100% саған баған айттыңыз ғой инфо-цыгандарда. Тағы қандай 100% гарантия беріп жатқандардан қашыңыздар. Ешкім 100% гарантия бере алмайды, сен жетістікке жетіп кетесің деп. Адамның бәрі бірдей емес қой. Сол себепті менің өзімдегі кейстарының барлығы бар, дәлелмен көрсете аламын. Мысалы көбісі айтады, шәкірттерін шығарады да, а шәкіртіңіздің парақшасын беріңізші, сайтын беріңізші десе, жоқ ол. То есть ол адам өтірік болуы да мүмкін. Кейбір келген адамға сіз бүйтіп қарап айта аласыз ба? Айналайын, сен өз бар жұмысыңды істеп жүре бер, жоламаш. Ертең бала шағаңды жайына қалады, басқасы да жайына қалады. Бәлкім бизнес сенікі емес. Енді қараңыз, мен бизнес тренер ретінде, жаттықтырушы ретінде глобально дейікші, масштабына көріп тұрмын да, ол жаққа бара алмайды. Бірақ ол өзі көрмей тұр. Қызыл қанды, мен ананы істегім келеді, мынаны істегім келеді. Бір бағытқа тоқтамайды, ананы да қалайды, мынаны да қалайды. Сол кезде айтамыз ғой, ана адамның ойы шаршаңқы. Сосын айтамын, сен фокусыңды бір жаққа бөл. Білім бар ма? Анализ жасаймыз. Арнайы өзіміздің инструменттер бар. Анализ жасаймыз, өзің көзінше, өз анализіңде өзі көреді да, а, рас екен ғой, мен оказывается, маған жету үшін мынаны нәрселерді білмейді екенмін ғой. Мен осы сол жерге барайын дейді да, солай бағыт береміз. А былай келе салып, мен бизнес аша аламын десе, иә, бәрі сенің қолыңнан келеді, маған 1 000 000 теңге төле десек, түбінде мен ол саланың маманы болмаса, мен оны жетістікке жеткізе алмаймын ғой. Сондықтан бірінші диагностика. Мысалы, бірінші терапевтке барамыз ғой біз. Ол бізге айтады, а, сізде осындай, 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 гинекологқа, эндокринологқа, сол сияқты бірінші бизнес-консультанттың алдынан өту керек та, түсіну керек. Ол бизнес-консультант мықты болса, ол айтады, психологқа бар, бизнес-тренерге бар, либо менторға бар дейді. И одан кейін ол жүйе өзі сол мамандарға бару керек деп ойлаймын. Енді мына бағдарламамыз аяқталып келе жатыр екен, Бахтияр мырза, айтып отырмыз ғой енді, жаңағы бізде заң бар жарнама туралы, бірақ оны орындалу мәселесі өзекті, жаңа да мамандар айтып жатыр, арнайы заң қажет басқа деген. Мен сізден мына нәрсені сұрағым келіп отыр. Мынау кірістер туралы айтып отырмыз ғой, енді кейбір адамдар расымен де маман, жаңағы блогер, блогинг басқамен айналысып жатыр, бірақ салық төлемейді, бірақ шоттарда белгілі бір ақшалар айналып жататын болса, соны анықтау мүмкін бе мысалға? Ондай жұмыстар жүргізіле ма? Сен бұл ақша қайдан келіп жатыр саған? Неше түрлі тұлғалардан деп? Иә, енді салықтық бақылау туралы айтатын болсақ, енді біз біріншіден ол салықтық органдарды тіркеу мәселелері бойынша мониторинг жасап жүргіземіз. Егер де мысалы блогерлер дара кәсіпкерліктен тіркелді ме, тіркелмеген жоқ па? Ал екіншіден ол кәсіпкерлік қызметтен түсетін кірісті төмендету, яғни өзінің табысын ол төмендетіп көрсетеді. Бұл жерде салық органдарынан
салық төлеушінің тапсырған мемлекеттік кірісте тапсырған есептік нысандарын және де электрондық шот фактуралар солаймен сәйкестендіріліп, тиісті жұмыстар жүргізіледі. Егер де салық бұзушылық, заң бұзушылық пайда болған жағдайда, оған хабарлама жіберіледі камералдық контрол бақылаудың. Оны орындамаған жағдайда салық төлеушіге қатысты салықтық тексеру тағайындалады, шотты бұғатталып. Енді статистика бойынша айтып кетсек, бізде Қазақстанда 745 блогерге біз камералдық бақылау жүргіздік. Оның 37 блогеріне қазір соңғы кезде 630 миллион теңге табысын азайтып көрсету фактісі бойынша хабарлама жіберілді. Қазір тиісті жұмыстар жүргізді. Тіркелгендердің өзі сондай істеп отыр дейсіз ғой. Тиісті жұмыстар жүргізді. Яғни бұл бағытта 745-тің ішінде сондай шаруа бар болса, тіркелмегендері қандай шаруа тірлік жасап жатқаны белгісіз. Енді бізде бағдарламамыз аяқталуға жақын қалды. Құрметті көрермен, біздің мақсат бүгінгі талқы арқылы сіздерге ой салу. Мінекі мамандардың сөзін тыңдаңыздар. Аңқау елге арамза молда деген дүниеден сақ болыңыздар. Айтса, көре берсең, сүре бересің деп кейбір коучтар кітаптың өзін керек адам оқиды деп аспанда айдан бір ақ шығарып жатыр ғой. Менің ішім ол абсурд. Енді құрметті көрермен, біздің бағдарлама аяқталды. Хабарда болыңыздар.